Сәлеметсіңдер ме? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Бөлім «Атақты тұлғалар» 85-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы «Етістік туралы білетінімді еске түсіремін». Сабақтың мақсаты сөйлет бойынша мәтін мазмұнын болжау, сөйлемдерден етістіктерді табу. 7-ші жаттығу «Керекті сөздерді пайдаланып, сұрақтарға жауап бер». Динаның ұстазы кім? Динаның ұстазы Құрманғазы Сағырбайұлы. Құрманғазы кім? Құрманғазы күй атасы. Домбырашы болу үшін не істеу керек? Домбырашы болу үшін дыбысты сүйе білуіміз керек, ерінбеу керек. Құрманғазының ақыл кеңестері Динаға қалай әсер етті? Құрманғазының ақыл кеңестері Динаға құлақтан кетпестей әсер етті. Етістіктерді тап, олардың дара немесе күрделі екенін айт. Бұл жерде сүйе білу, ерінбеу керек, әсер етті күрделі етістіктер. 8-ші жаттығу – көп нүктенің орнына тиісті етістіктерді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Күйші – күй тартты, жыршы – жыр айтты, өлең – ақын өлең жазды, дәрігер ауруларды емдеді, мұғалім балаларды оқытты, жылқышы жылқы бақты. Тартты, айтты, жазды, емдеді, оқытты, бақты бұлар дара етістіктер. 9-ші жаттығу көп нүктенің орнына дара етістікті тауып жаз. Келе жатыр, келе бастады. Келді дара етістік. Тарта алады, тартып жатыр, тартып жүр. Тартты, тоқыды, тоқи алады, тоқып отыр, тоқи бастады. Барып кел, бара кел, олар күрделі, барды дара етістік. Менің анам шұлық тоқи бастады. Әкем жұмыстан келе жатыр. Сөйлем құраймыз. 10-ші жаттығу сөретке қарап мәтіннің тақырыбын болжа. Демек, мәтініміз Дина Нұрпейісова мен Құрманғазы туралы. Мәтінге ат қой. Келесі беттегі жоспарды толықтыр. Менің атым Дина, деді қызғалдақ. Мерейлі бол, Динажан. Мен кек күйшісі Құрманғазымын. Тәрбиешім Махамбет ақын, Исата ердің серігі. Халық үшін жан берген. Сол ерлердің ұраны, сол күрестің дабылы, нау егіз ішекте. Мұрамды саған тапсырдым. Халыққа жеткіз күйімді, деп қария қызғалдаққа үкілі домбырасын ұсынды. Егер де маған, атажан, шынымен сеніп тапсырсаңыз, кек ұрандас күйіңізді халыққа ойнап беруге ант етем, деп қыз бала тізерлеп отырды да домбыраны қолына ұстап, сүйіп-сүйіп алды. Келесі беттегі жоспарды толықтырамыз. Мәтінге ат қой. Мәтінге Дина мен Құрманғазы деп қойсақ болады. Жоспарды толықтыр. Дина мен Құрманғазының танысуы Динаға домбырасын ұсынды. Динаның ант беруі. Жоспар бойынша мәтінді мазмұнда. Мәтіннен етістіктерді тауып, олардың дара және күрделі түрін ажырат. Берген, тапсырдым, ұсынды, сүйіп-сүйіп алды, тізерлеп отырды. Демек, берген, тапсырдым, ұсынды бұлар дара етістік, сүйіп-сүйіп алды, тізерлеп отырды, күрделі етістік. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.